Енді қуанышыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Образыңыз ерекше, қанша күннен бері тамашалап жатырмыз. Қандай сезімдесіз? Пока қобалжу жоқ. Мен кешеден бері особо ештеңе сезінген жоқпын. Может, не знаю, түс сияқты деп ойлап тұрмын. Сізге ұсыныс жасалған кезде бірінші көрген жандардың бірі болдым мен деп айтсам болады. Өйткені сіз өзіңізді парақшаңызға салдыңыз. Мен өзіме салдым сізді құттықтап. Негізі тосын сый болды ма, жоқ әлде өзіңіздің енді қазір жан-жарыңызбен осы күнді асыға күттіңіздер ма, жоспарладыңыздар ма, жалпы қанша уақыттан бері таныссыздар? Біз уже жақында 2 жыл болады. Біз между собой өзіміз обговаривать етіп, ақылдасып, решили. Мен айттым, вот, может, уже үйленейік деп, то есть тұрмысқа шығайын. Себебі оның 2 әпкесі уже тұрмысқа шыққанда, біз танысатын кезде екеуі тұрмысқа шығып жатқан. Сол мен де қызығып кеттім соған, мен соған айтып жүретін, а мы когда деп сөйтіп сұрайтын. Вот. Қай жерде қалай жасалу керектігін кейбір қыздар айтады, осындай мейрамханаға барайықшы, маған осындай гүл сыйлашы деген сияқты. Енді естелік қой, фото, видео, сіздің тарапыңыздан ондай нәрсе болды ма? Білдіңіз ба жалпы сол күні жасайтынын? Мен негізі сюрприз вообще жақсы көрмеймін. Даже девичниктің өзін мен сіңіліме айттым, вот, осылай жасайсың, осы жерде жасайсың, осындай цвет деп түсіндірдім. И оған да түсіндірдім, осы жерде осындай кольцо заранее сама выбрала, заказали. Потому что он маған басқа берсе, мен ұнамай, мен уже жылап, истерить начала. Мен өзім сондай адаммын да, вообще сюрприз жақсы көрмеймін. Вот солай бәрін түсіндірдім осы кафеде. Мен сені осы жақта подругалармен күтіп отырамын, сен келесің, олар түсіреді деп сөйтіп дайындалғанбыз. Ал негізі сіздер қалай, қашан таныстыңыздар, жоқ әлде біреу таныстырды ма?